Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Мерей, және де мен бүгінгі видеомда сіздерге үйлерге идея жасаймын, яғни екі түрлі идея жасаймын. Егер де қайсысын ұнайды, сіз өзіңізге соны аласыз. Және де идеяны мен осы үйге арнап жасағам. Бірінші үйдің стилі ол бізде американский стиль. Әрі қарай көріңіздер. Бірінші бөлме бізде қонақ бөлмесі, және де мен американдар, Америка қыздары сияқты қылып жасадым. Ал бұл бізде ванна, барынша әдемі қылып жасауға тырыстым. Ал мына кухнясы және де тамақ ішетін столы. Спальнясы бұл, және де артында йога жасайды типа. Бұл бізде кухнясы, және де алдындағыдан мен орын ауыстырдым. Бұл бізде екінші ванна, яғни екінші варианты. Қайсысы ұнады? Ну, бізде қонақ бөлмесі тоже. Ар жағында типа пианино ойнайды. Мынау жағасы, және ар жағы. Ал бұл бізде спальнясы. Ұнаса және де бір идеяны алсаңыз, лайк басып, тіркеліп кетіңіз, және де сізге қай вариант ұнады, бірінші или екінші, соны комментарийға жазып кетіңіз, және сау болыңыздар.